Криптовалютаны қай жерден сатып алуға болады? Дәл осыған арналған мен 3 биржамен таныстыратын боламын. Сілтемелердің барлығы осы видеоның астында. Біріншісі осы Binance деп аталады. Бұл жерден біз криптовалютаны карта арқылы сатып алуымызға болады. Және P2P деген бар. Мысалға сіз біреудің шотына прямой ақшаны жібересіз, ол сізге криптовалюта түрінде жібереді. Мысалға доллардың криптовалютадағы түрі бар, ол USDT бар, USDT, USDC, BUSD деген секілді. Binance әлемдегі ең үлкен крипто биржа. Және сайтына өтетін болсаңыз, мына жерде дәл қандай криптовалюталарды сатып алуға болады, соны көрсеңіз болады. OneInch бар мына жерде. ADA немесе сол сияқты басқа биткоин, Ethereum, Solana өте көптеген түрлері бар. Биржаның жоғарғы жағында қазір в центре внимания деп тұр, яғни көп қаралғандар бұл BNB, Solana және ADA деген осындай криптовалюта бар. Бұл жерде басқа тағы да көптеген функциялар бар. Мысалы, солардың бірі мына жерде учись и зарабатывайте деп тұр. Бұл жерде сіз бір проект болады, соның видеосын қарайсыз, соны қарағаныңыз үшін сізге тегін криптовалюта береді. Мен қателеспесем, Algo деген криптовалютаны алдым 2 штугын. Ол Algo деген әрине өте қазір арзан тұрады, дегенмен алдағы уақытта қатты қымбаттап кететін болса, біз бәрібір плюста тұрамыз. Ол үшін және ешқандай ақша салып керек емес, жай ғана видеоны қарайсыз, одан кейін сұрақтарға жауап бересіз, болды. Әрі қарай сізге 2 штугын береді, егер Algoны қарайтын болсаңыз. Видеоның астында сілтеме бар, осы биржаға тіркеліп жұмыс жасап кетсеңіз болады. Одан кейін өзіме ұнайтын тағы бір крипто биржа бар, бұл Coinbase деп аталады. Бұл биржаның басқалардан айырмашылығы бар. Мысалға, бұл биржаға біз картаны тіркеп қойып, кейін 100 теңгеден бастап 50 теңге қаласаңыз, соған криптовалюта сатып алуға болады. Және сатып алған кезде сразу сіздің шотыңыздан Kaspi Gold болатын болса, Kaspi Gold'тан сол ақша автоматты түрде шешілетін болады. Одан кейін сразу жаңа криптовалюта сіздің шотыңызға өтеді. Менің ойымша, басқа крипто биржалардан бұның басты артықшылығының бірі осы: өте ыңғайлы жол арқылы криптоны сатып алуға болады. Тез. Даже жаңа Binance-тың өзінде ондай жоқ. Мысалға, Binance-та криптовалютада минимальный сумма бар, ол қазір 4,5 мың теңге, мүмкін 8400 теңге. Ал мына жерде ондай жоқ, минимальный сумма аз. Әрине өзінің комиссиясы бар. Binance-та да, Coinbase-де де, оны сайтына тіркеліп байқап көрсеңіз болады. Әр крипто биржада әртүрлі криптовалюталар бар. Мысалға, Coinbase-де бары Binance-та болмауы мүмкін, Binance-та бар Coinbase-де болмауы мүмкін. Сондықтан бірнеше крипто биржаға тіркелгеннің басты плюстарының бірі осы: өзіңізді қалаған криптовалютаны сатып алуға болады. Тағы бір қызық крипто биржалардың бірі бұл KuCoin деп аталады. Мен өзімде бір криптовалюта қызық болған, ол өкінішке орай жаңағы екеуінде болған жоқ. Сондықтан осы KuCoin дегенде бар екен, мен тіркелдім, әрі қарай осымен мен сатып алдым. Кейін байқап көрсем, бұда басқа да ыңғайлы функциялар бар. Криптовалютаны Visa, яғни Visa, MasterCard, яғни Kaspi Gold немесе басқа Қазақстанның кез келген картасы арқылы сатып алуға болады. Минимальный сомма, толтыру соммасы 4,5 мың теңге. Және мына жерде де P2P деген бар, P2P мен де сатып алсаңыз болады. Бірақ менің ойымша, ең ыңғайлы P2P бұл осы Binance деген крипто биржаның ішінде. Бұл жерде де сондай қызық әртүрлі проектлер бар, және сондай функциялар бар, тіркеліп жұмыс жасап көрсеңіз болады. Осы аталған крипто биржалардың бәріне сілтеме осы видеоның астында.